Ал еліміздің жастары саяси маңызды науқан сайлауға белсенді қатысады. Бұл әрбір тұрғынның ел алдындағы азаматтық парызы. Қазақстан жастары конгресінің атқарушы директоры Тоқтар Болысов осындай пікірде. Осы жылы жастар өзін белсенді көрсетеді деген ойдамын, себебі өздеріңіз білетіндей 2019 жылы ол жастар жылы деп жарияланды. Және де осы сайлауда менің ойымша жастар өзінің болашағын таңдау керек.